Шымкент қаласында 9-шы сынып оқушысы өзінің сынып жетекшісін жүктетіп қойып, нәтижесіне некесін қиып үйленіп отыр. Тілшіміз Тойбасынан. Біздің баламыз мектепке білім алуға барып жүрма десем, қатын алуға барып жүр екен. Мұғалімінде де ұят жоқ, біздің балада да бет жоқ. Енді үйлендіріп жатырмыз міне. Бәсе яптыгдік, бала мектептен шықпайды. Біз баяғыда мектепте қашатын ек қой. Апайды ойбай бала есепті шақылдатады деп қоймайтын еді. Біліп жатыр қой енді кім шақылдатып жүргенін. Ойбай қойшы енді апай дәл 8 мартқа келген кезде залет болып қалыпты. Не істейміз? Үйде мебель жоқ. Отқанбыз ғой енді. Бажамайды. Шымкентте бір номер 1 мебельный фабрика бар. 10 күнде үйіңді полный мебельді атып береді. Цифровой фабрика болғасын бүкіл есепті компьютер жүргізеді. Компьютер сызады, сол кеседі. Енді адами фактор болмағаннан кейін қате қисық-кесу деген жоқ қой енді в общем ше. Бүкіл мебельныйды ұйықтатып келе жатқан бұл компания еще бағасы да өте тиімді екен деді. Сонымен не істейміз? Баламыздың класс мебельге деп ақша жинап береді. Pinterest'тен дизайн көріп алдық. Ол жердің дизайнері де сұрағанын сызып береді екен. В общем, 7 күнде мебелімізді қойып, мектептің директорымен құда болып жатыр осы тұрған кезде айналайын. Қуанышта шек жоқ. Жанара Жихазова, Карина Қоқиқазова, ПТК арнасы.